Бәріне сәлем достар. Бүгін біз сіздермен айраннан жасалатын пирог дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 2 жұмыртқа, 140 грамм қант, 250 мг айран және де сары майды ертіп қоямыз. Бұл жерде 110 грамм май және де 250 грамм ұн және разрыхлитель мен ваниль және қоспаға мен мынандай миізді қосатын боламын. Сіздерде егер де бар болса, шие немесе малина сияқты заттарды қосуға болады. Ал ең алдымен біз жұмыртқа мен қантты араластырып аламыз. Мінекей мен жұмыртқаны салдым. Ал енді қантты саламыз. Болдым. Ал енді бұған жаңағы миізді салып араластырамыз. Ыдысқа құймас бұрын оның ішін мынандай ғып майлап алу керек, жабыспас үшін. Ал енді құямыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста пісіреміз. Мінекей пирогымыз дайын болды. Осындай өте жұмсақ және өте дәмді.
міндетті түрде пісіріп көріңіздер, және де нәтижесін комментарийға жазып кетіңіздер. Егер де осы видеоны лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.